Қарияларды қолдауға мемлекет үлкен басымдық беріп келеді. Осы орайда өткен жылы облыс әкімдігі қолдауымен Таразда белсенді ұзақ өмір орталығы ашылған. Онда қазір 135-ке жуық зейнеткер күнделікті ем алып, түрлі үйірмелерге қатысып, өздерін жаңа қырларынан тануда. Ал белсенді қарттар Наурыз мерекесін атап өтті. Шуағын шашқан Наурыз көктем шарасынан Назерке Тазабаева баяндайды. Орталықтың қызмет алушы қарттары белсенді қатысқан бүгінгі іс-шарада Наурыз көші керуені өтті. Ән мен жырдан шашу шашылды. Тек ол емес, ардагерлердің ұлттық аспаптар ансамблі екі халық күйін орындады. Белсенді ұзақ өмір орталығы 7 арнаулы әлеуметтік бағыт бойынша жұмыс жасайды. 19 түрлі қызмет көрсетеді. 2 қабаттық ғимаратта психологиялық тренинг, дәрігердің кеңесі, физиотерапия, массаж, тұзды шахта, нугабест, фитобар және басқа да мүмкіндіктер қарастырылған. Бүгінгі күнге орталыққа 470 зейнеткер келіп қызмет алуда. Орталық 7 бағытта 18 түрлі қызмет көрсетеді. Биылғы жылы біз қызмет алушылармен бірге Наурыз мерекесін тойлауды ұйғардық. Барлық атапаларымыз өте көңілді күймен келіп, осы мерекені бірге тойлап жатырмыз. Қариялар үшін Наурыз бір жағы мереке болса, бір жағы ұлттық дәстүрді ұлықтау әрі көңіл көтеру жолы. Сондықтан әз Наурызды атап өтудің шарапаты мол. Бұл мереке аяқталмайды деген. Бұл мереке ертең де одан кейін де ұмытылмайды деп ойлаймын. Біздің келешегіміз де болашағымыз да жарқын деп ойлаймын. Біз банағы президенттің айтқан 6 құндылығын орындасақ, мен ойлаймын Қазақстанымыз бұдан да жақсы жақсы жағдайға жетеді деп ойлаймын. Көктем мерекесі жалғаса бермек. Назерке Тазабаева, Қанат Бақтұлы, Айқын Ақпарат.